Кеш шарық тікелей эфирде қортынды жаңалықтар студияда Риат Шони. Және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Облыста қарттар мен мүгедектерді әлеуметтік қолдау айлығы жалғасуда. Бүгін бірқатар қариялар мен кембағал жандар алғашқы тұтынымдағы азықтың бірі онды тегін алды. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Өңірімізде күзгі әскерге шақыру науқаны жүруде. Осы жолы қарулы күштер қатарын 500-ге жуық солтүстік қазақстандық бозбала толықтырмақ. 6 алтын, 3 күміс, 2 қола. Жерлес палуандардың жолы болып, ел чемпионатынан жүлделі оралды. Ерінбеген етікші болады деген сөз дәл Петросян жеке кәсіпкерлігіне қатысты айтылғандай. Бірнеше жылдан бері петропалдықтарды сапалы аяқкеммен қамтамасыз етіп келе жатқан кәсіпорын, 2 жыл бұрын бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы несие алған. Кәсібі өрге домалаған бизнесмен келешекте өндіріс көлемін арттырып, жаңа қондырғылар алуды көздейді. Тілшіміз Мағжан Ахмайына жалғастырсын. Кәсіпорында жұмыстың нақ қызған шағы, қыста қаған сайын тапсырыстар саны да көбейеді. Сондықтан етікшілер тездетіп істі тындыруға асығуда. Дүкендерде сатылатын етіктермен салыстырғанда бізде сапасы жақсы. Оны маман ретінде айтамын. Өткені, үлкен зауыттарда тігіншілер етікті машинкамен тігеді. Ал бізде ол қолмен жасалады. Сондықтан сапасына көп көңіл бөлінеді. Күніне 8 жұп аяқ киім жасаймыз. Бір аяқ киім жасауға 4 күн жұмсалады. Ең алдымен оның үлгісі сызылып, соған сай теріп ішіледі. Кейін жұмыс тігіншілердің қолына табысталады. Получаю крой и шию заготовку. Аяқ киімнің пішімін алып, кейін тапсырыс берген материал бойынша тігемін. Содан соң ол етікшілердің қолына беріледі. Біздегі шикізаттар, тері, былғары барлығы таза өнімдер. Сондықтан сапасы өте жақсы. Жасалған аяқ киімге 90 күндік кепілдік беріледі. Осыған дейін бұл кәсіпорынның кеңсесі болмаған. Қазір бұл проблема шешіліп отыр. 2 жыл бұрын жеке кәсіпкер Виктор Петросян бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасына қатысып, осы ғимаратты сатып алған. Елімізде осындай бағдарлама болғаны жақсы. Бұл кәсіпкерлер үшін айқын қолдау. Осыған дейін жалдамалы кеңселерге көшіп қонып жүретінбіз. Тиісінше жұмыста тұралап қондырғыларда жиі істен шығатын. Енді міне өзіміздің ғимаратымыз бар. Даму арқылы 7 жылға 6,5 миллион теңге несие алдық. Оның 7% мемлекет өдесе, қалғанын өзіміз төлеп жатырмыз. Петропал аяқ киімдер деген маркамен біз 72-ші жылдан бастап еңбек етеміз. Сондықтан өнім сұранысқа ие. Қазір қала бойынша 2 сауда нүктеміз бар. Қарамағында бес еңбеккер жұмыс істейтін кәсіпкер келешекте мемлекет қолдауына тағы бір мәрте жүгінбек. Ол қондырғыларын жаңарту үшін несие алып, өндіріс көлемін арттыруды жоспарлаған. Мағжан Ахмайдин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қарты бар елдің қазынасы бар. Петропалда жалғыз басты жарымжан жандар мен қарияларды әлеуметтік қолдау айлығы жүріп жатыр. Оларға көмек көрсету мақсатында қалалық даму қоры 10 тонна ұн бөліп отыр. Бүгінде қабы 25 килограммды құрайтын қажеттілік мүгедектер мен қарттарға таратылу үстінде. Жергілікті жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің қызметкерлері қарттар мен мүгедектерді әлеуметтік қолдау айлығы басталғалы қаладағы қариялардың есігін қағып, тиесілі ұндарын жеткізіп беруге кіріскен. Бүгін олар екінші топ мүгедегі Алтын Есенбекованың шаңырағына бас сұқты. Жалғыз басты нәзік жандыға денсаулығына байланысты дүкеннен ауыр заттарды әкелу қиынға соғатын көрінеді. Сондықтан қыс алдында бір қабынды үйіне әкеліп берген азаматтарға алғысы шексіз. Бастысы сыйлық емес, бүгінгі ұрпақтың бізді ұмытпай қарайлап тұруы, дейді зейнеткер. Облыстың әкімі Сұлтанов Ерік Хамзалына рахметім бар. Бүгін он кеп дегенді бауырсақты пісіріп, көмпілді өтіп жейім, дүкеннен нан алмайым. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің қызметкерлері келесі кезекте базарлықты 85 жастағы тылардагері Афимия Николаевнаның үйіне жеткізді. Бүгінде жалғыз ұлынан айырылған қарияға қарайласып тұратын әлеуметтік қызметші тағайындалған. Мұның бәріне нәзік жанды дән риза. Әлеметтік қызметші келіп, үйімді жинайды, дәрігерге апарады, азық түлік әкеліп көмектеседі. Кеше дәрігерім келіп, қарттар күнімен құттықтап тексеріп кетті. Назардан тыс қалып жатқан жоқпыз. Бізге қарайласып отырған облыс және қала әкімдеріне білдірер алғысым зор. Облыс орталығында шарапаты мол айлық төңірегінде бұдан өзге де атқарылған шаруалар аз емес. Оказание социальной помощи. Аталған айлық аясында бөлінген 10 тонна ұнды мүгедектер мен жалғыз басты зейнеткерлерге таратып жатырмыз. Медициналық әлеуметтік мекеме тәрбиеленушілеріне де қол ұшын созып, бір қатарын аралап шықтық. Сондай-ақ 1 қазан күні Қазақтелеком акционерлік қоғамы өз зейнеткерлері мен ардагерлеріне арнап 200 кісілік дастархан жайды. Қаламыздағы барлық Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне ақшалай сыйлық табысталды.
Айту керек, бүгінгі күні Петропавлда 40 мыңнан артық зейнеткер, 10 мыңға жуық мүгедек жандар, және 134 Ұлы Отан соғысының ардагері тіркелген. Олардың барлығына мемлекет тарапынан бөлінетін тиісті жәрдемақылар мен материалдық көмек түріндегі әлеуметтік төлемдер уақытылы беріліп келеді. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Өңірімізде күзгі әскерге шақыру науқаны басталды. Биыл Қазақстан Республикасының қарулы күштері және басқа да әскери құрылымдар қатары 500-ден астам солтүстік қазақстандық жас сарбазбен толықпақ. Әзірге шақырушылар медициналық комиссия мен психологиялық тестілеуден өтуде. Отан алдындағы борышын өтуге асыққан бозбалалармен сұхбаттасып қайтқан тілшіміз Әйгерім Ержанова тарқатады. Әсет Қамкен бұл қолына дипломын ұстап, қаржыгер мамандығының иесі атанды. Енді міне ел алдындағы өзінің перзенттік парызын атқармақ. Медициналық тексерістен өтіп, жарамды деген құжатқа қол қойылғаннан кейін, шақырылушы Қазақстан Республикасының әскер қатарына қосылады. Сарбаз болуды армандайтын 20 жасар бұл жігіт қарулы күштерде қалып еңбектенгісі келеді. Мен отан алдындағы борышымды өтеу керекпін. Ол әр азаматтың парызы. Маған ұнайтыны ол Қазақстан Республикасының ұлттық гвардиясы, ұлттық ұлан. Онда служыстағанда, онда қызмет ету әр адамға ұнау тиіс деп ойлаймын. Өңірімізде күзгі әскерге шақыру науқаны қазанның бірінде басталды. Күніне 50-ден астам бозбаланы қабылдайтын медициналық комиссия мүшелерінің айтуынша, ер азаматтардың ішінде денсаулығына байланысты әскери өмірге жарамсыздар да кездесіп жатады. Қазір жігіттердің көбі әскерге барғылары келеді әрине, бірақ көп жағдайда балалар денсаулықтарына байланысты медициналық комиссиядан өте алмайды. Мысалы, бронхала астма және асқазан ауруымен ауырса, олар бірден шақырушылар тізімінен алынып тасталады. Ал гастрит пен гипертония болса, онда балалар тізімнен уақытша ғана алынып тасталады. Біз күніне шамамен 50 адам қабылдаймыз, оның 4-тен 1 бөлігі жарамсыз болып жатады. Жалпы бұл көктемгі шақырылымда 600-ден астам солтүстік қазақстандық отан алдындағы борышын өтеуге аттанған болатын. Ал күзгі науқанда олардың саны шамамен 500-ге жетіп отыр. Шақырушылардың біріншілігі қазанның 19-ы күні Қапшағай қаласына жол жүрмек. Ең басты нақты тапсырмаларымыз бүгінгі таңда 500-ден астам бозбалаларымыз әскери қатарын дайындаудамыз. Оның ішінде 200-і қарулы күштер қатарына Қазақстан Республикасының 300-ден астамы басқа да әскери бөлімдерге, соның ішінде шекара қызметіне, мемлекеттік күзет қызметіне және ұлттық ұлан қызметіне жіберуге дайындап жатыр. Егер шақырылушы өз борышын өтеуден бас тартса, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне сай 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұлмен немесе түзету жұмыстарымен жазаланады. Әйгерім Ержанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Сот орындаушыларының жұмысындағы салғырты қадағалаушы орган өкілдерін алаңдатып отыр. Облыстық прокуратурада өткен алқа отырысында жол көлік оқиғалары мен нашақорлық, есірткі бизнесіне қарсы күрес мәселелері талқыланды. Толығырақ тілшіміз тарқатып айтсын. Сот орындаушыларының жұмысындағы салғырттық облыстық прокуратурада өткен алқа отырысында көтерілген алғашқы мәселе болды. Бұл жандар мемлекет қазынасына қайтарылуы тиіс қаржыны борышкерлерден өндіріп алуы тиіс. Алайда бүгіндері аталмыш жұмыстар мәнді жүргізілмей келеді. Департамент мамандары статистикалық мәліметтерді жақсы қылып көрсету үшін тіпті өндірілмеген қарызды қағаз жүзінде өндірілген етіп көрсетеді. Нәтижесінде ел қазынасы толықпайды екен. 2015 жылдың жарты жылдығында жүргізілген тексеріс нәтижесінде 200 өндірістік істің есепке сай емес екендігі анықталды. Ол автоматтандырылған есепке алу базасының дұрыс жасалмағандығынан болып отыр. Ондай қателіктер Жамбыл ауданындағы сот орындаушыларында да қайталанып, олар мемлекет бюджетіне 8 миллион теңгеден астам соманы қайтармаған. Мұндай жағдай орын алмау тиіс. Сондықтан облыс прокуроры сот орындаушыларының жұмысын бақылауға алуды тапсырды. Яғни қағаздағы сандық көрсеткіштерді қумай, керісінше сапаға көңіл аударған жөн. Алдағы уақытта кез келген келіспеген есепті өндірістік істі қадағалайтын боламыз. Ал олардың саны сіздерде 200-ден асады. Ондағы мемлекетке өндіріліп алмаған сома 100 миллион теңгеден асады. Сондықтан бұрмалауға ұшыраған құжаттарды дұрыстау қажет. Сот орындаушыларына осыны жеткізу керек. Егер бұл орындалмаса, онда біз оларға қатысты шара қолданатын боламыз. Кейін жында нашақорлық пен есірткі бизнесіне қарсы күрес мәселелері қарастырылды. Бұл сауалға жауапты маман өкілдерінің жұмысы да көңіл көншітпейді. Қадағалаушы орган өкілдері оларды да тексеріп, көптеген қателіктерді анықтаған. За 3 года
Айталық 3 жыл ішінде медициналық мекемелерге тиісті дозаны шамадан тыс қабылдап қойған 700-ге жуық нашақор жүгінген. Ал ішкі істер органдарында басқа көрсеткіштер келтіріліпті. Бұдан бөлек емдеу мекемелерінде осы дерттен арылуды қажет ететін 700-ден астам солтүстік Қазақстандық есепте тұр. Ал тәртіп сақшыларының пайымдауынша онда емделуді тек 450 облыс тұрғыны талап етеді. Сонда екі ведомстводағы есептер бір-бірімен сәйкес келмейді. Яғни бірлескен жұмыстар атқарылмайды деген сөз. Бұл мәселені де ерекше қадағалауға алу қажет, деді жиынға қатысушылар. Бұдан соң кездесуде өңірде орын алатын жол көлік оқиғаларының себеп-салдары талқыланды. Было совершено 192 ДТП. Жыл басынан бері өңірде 192 жол көлік оқиғасы орын алды. Салдарында 250-ден астам солтүстік қазақстандық зардап шегіп 31 қаза тапты. Апаттар жүргізушілердің де жаяу жүргіншілердің де кесірінен орын алады. Көп жағдайда ащы суға тойып алғандар жолда қателікке бой алдырады. Жиын соңында қарастырылған барлық мәселелер бойынша тиісті шешімдер шығарылып, ұсыныстар айтылды. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Айыппұл төлеп өтелуі тиіс жазаның қалған бөлігін бостандықта өткізуге болады. Бірақ ізгілендіру шарасы ауыр қылмыс жасағандарға қолданылмайды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің өзгертулерге сай осы жаңашылдықты 40 сотталушы қолданып үлгерген. Тағы 30-ның өтініші қарастырылып жатыр. ЕС 164-3 мекемесінде жазасын өтеп жүрген қызылордалық Әлібек Серәлі бүгін отбасына туған жеріне қайтады. Аяғын шалыз басып өмірінің 2 жыл 2 айын темір тордың ар жағында өткізген 41 жастағы азамат әлі абақтыда 10 ай отыру керек болатын. Бірақ ол жаңа заңнамадағы өзгертуге сай Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 73-ші бабына сәйкес ізгілендіру шарасына іліккен. Осы мекеменің әкімшіліктеріне, сосын жұмыс тауып бергендеріне, өз өнерімді көрсетіп, үйреп, өз қолымда не жақсы жағына көрсеткенімді. Сосын поощрение бар, степень, солардың бәрін өзім осы жерден жақсы жағына көрсетіп, өз өзімді тәрбиеледім деп көрсетіп, айыптарын төлеп, сонымен шығып, бостандыққа шығайын деп отыр. Ослоңда срочный дейді, сосын колония поселение дейді, соған бәрі қосылып жатыр, бірақ бұл жерде өзі сотталған адамның өзі. Өз-өзің көрсету керек, соған лайықты екен. Жазаның өтелмеген бөлігін ауыстыру кезінде сот бас бостандығынан айырудың 4 күніне 1 айлық есептік көрсеткіш есебімен айыппұл салады. Ол қылмыспен келтірілген залалды толық өтеу болып есептеледі. Бірақ мұндай заң барлық бірдей сотталушыларға қолданыла бермейді. Нужно отбыть не менее одной. Бұл заң жобасына легу үшін сотталушы жазасының 3-тен 1 бөлігін өтеу тиіс. Бұдан бөлек аса ауыр қылмыс жасағандар ізгілендіру шарасына қатыса алмайды. Айта кету керек, бұл заң жобасын республикада теріскей алғаш болып қолданып отыр. Бүгіндері оған қатысамын деген тағы 30 жазасын өтеушінің өтініші қарастырылуда. Жалпы жыл басынан жасаған қылмысының орнына айыппұл төлеген 40 азамат темір тордан шығып үйіне қайтарылған. Олар мемлекетке 8 миллион теңгеден астам сома қайтарды. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Облысымызда биылғы жылдың 9 ай ішінде алкоголь өнімдеріне қатысты 186 қылмыстық фактор келді. Олардың 116-сы ішімдікті 21 жасқа толмағандарға түнгі уақытта сатқан. Қазіргі уақытта аталмыш тәртіп бұзушылар әкімшілік жауапқа тартылды. Тәртіп сақшыларының назарына 21 жасқа толмаған адамдарға түнгі уақытта алкоголь өнімдерін сататын саудагерлер ілікті. Тек 42 айының өзінде облыс орталығында аталған заңдылықтарды сақтамаған 12 құқық бұзушы әкімшілік жауапқа тартылған. Мына 48 жастағы Петропавл қаласының тұрғыны спирттік ішімдікті өзінің үйінде сатқан. Пысықай ащы суды тұтынушыларына желі мыдыстарға құйып өткізіп келіпті. Ортақ тәртіпті елемеген тұлғаға 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. За 9 месяцев текущего года выявлено. Биылғы жылдың 9 ай ішінде алкоголь өнімдеріне қатысты 186 қылмыстық фактор келді. Олардың 116-сы ішімдікті 21 жасқа толмағандарға түнгі уақытта сатқан. Заң бұзушылар Қазақстан Республикасы Конституциясының 200-ші бабы бойынша әкімшілік жауапқа тартылды. Алдағы уақытта өңірімізде рейдтік шаралар жалғасады. Сондай-ақ рейд қала сыртындағы көлік бекеттерінде де жүргізілуде. Онда полицейлер қаламызға алкоголь өнімдерін кіргізетін жеңіл және ауыр жүк көліктерін тоқтатып тексеруде. Шара барысында заңсыз тасымал алданған 2000-нан аса ішімдік шөлмектері тәркіленген. Қыркүйек айының өзінде құқық қорғаушылар 37 кәсіпкерді әкімшілік жауапқа тартқан. Олардың барлығы алкоголь өнімдерін заңсыз саудалап келген. Байболат Құлтанов, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді. Петропавлдықтар облыс орталығындағы ескі саябақтың бүгінгі жай күйіне алаңдаулы. Аталмыш жерде орындықтармен қатар шамдар сынған. Сонымен қатар аллеяның бойында қоқыс үйіндісі пайда болып, толған контейнерлер шығарылмайды екен. Толығырақ келесі бейнематериалымызда.
Облыс орталындағы ескі саябақтың бүгінгі сыйқымынау. Кешкілік уақытта жарық беріп тұратын шамдар сынып айналасы рұқсат етілмеген қоқыс үйіндісімен ластанған. Сонымен қатар арнайы жәшікте лық толы. Былайша айтқанда, бұл жер атына заты сай болып тұр. Солтүстік Қазақстан облысы жеңіл атлетикадан олимпиада резервінің мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің стадион меңгерушісі Виктор Шершнев бұл бейнені күнде көреді. Қоқыстың ескі саябақ аумағынан шығарылмағанына 3 аптадай болып қалды дейді жерлесіміз. Изначально здесь не было. Бастапқы кезде мұнда қоқыс жәшіктері болмаған, барлығы таза тиянақты жинастырылған болатын. Жәшіктерді қойып еді, мынандай сұмдықтар орын ала бастады. Бұл жерді тазарту қажет. Ескі мәдениет және демалыс саябағының мұндай күйіне Виктор Шершневтан басқа өзге тұрғындардан наразы. Күнделікті бұл жермен 50-ге таман петропавлдық серуендейді. Ал олар отыратын орындықтардың да өңі қашып, тіптен бұзылып та қалған. Часто здесь гуляем постоянно. Мында күнне екінші рет келіп тұрамыз. Қоқыстар шығарылмайды, жағымсыз. Орындықтарға отыру мүмкін емес. Жастар келіп үстіне аяқпен тұрады. Сосын ластанады. Когда заходишь в парк, парктың ішіне кіріп таза әлемен келе жатқанда кәдімгідей рахаттанып демаласың. Бұл жер бізге, зейнеткерлерге, балалар мен жастарға арналған ғой. Бірақ мынандай қоқыс үйінділерін көрген кезде жаның ашиды. Уже сколько дней хожу, вот не это самое, не. Бірнеше күн болды. Ешкім келіп, ең кейі бұл жерді жинаған емес. Ал қоқысты жеке секторлардың адамдары әкеліп төгеді. Жалпы саябақ ішінде қоқысқа толып тұрған жәшік Коммунсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі екен. Не себепті бұл контейнер ұзақ уақыт бойы тазартылмады деген сұраққа кәсіпорын директоры былай тіл қатты. Коммунсервис с августа месяца парк не обслуживает. Біз парк аумағында қызмет көрсетуді ағымдағы жылдың тамыз айында тоқтатқанбыз. Бұл территорияда үш кәсіпкерге жұмыс істедік. Кейін олар біздің қызметтен бас тартты. Сол уақытта барлық контейнерлерді бұл аумақтан шығара бастадық. Біреуін таба алмай жоғалтып алғанбыз. Міне енді ол жәшік табылып отыр. Бірақ оны кім пайдаланғаны жайында біз білмейміз. Бүгін контейнерді алып тастадық. Көп ұзамай ескі мәдениет және демалыс саябағына жауаптылар да бірден табылды. Парк үшін Петропавл коммунхоз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары тазарта бастады. Территория парка обслуживались ТО Коммунсевер. Бұл аумақта жаз айларында Коммунсевер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызмет көрсеткен болатын. Олар өз жұмыстарын тамыз айында тоқтатқанын біз білген жоқпыз. Сол себепті де қоқыс үйінділері көбейіп кетті. Бүгін бізге қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінен өтініш келіп түсті. Енді міне аймақты тазартып жатырмыз. Барлық жұмыстар аяқталды. Қоқыс үйіндісінің ізі де көрінбейді. Ал енді мұндай тазалық қанша уақыт бойы тұратыны қала тұрғындарына байланысты. Риат Шони, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Өңір спортшылары Қазақстан құрамасының қоржынын тағы да бір қола медальмен толықтырды. Президенті көп сайыстан өткен әлем чемпионатында жерлес палиатлоншы Юлия Пропустина үшінші орынға ие болды. Дүбірлі дода 46-тың 16-сы мен 22 аралығында Ресейдің Ялта қаласында жалауын желбіреткен болатын. Толығырақ тілшіміз сабақтасын. Бұл ересектер арасында президенті көп сайыстан өткен әлем чемпионатының қола жүлдегері ел біріншілігінің бірнеше дүркін жеңімпазы Юлия Пропустинаның күнделікті жаттығуы. Ол алыс қашықтыққа жүгіріп түрлі дене жаттығуларын жасауда. Спортшының палеатлон спортымен әуестенгеніне 15 жылдан асыпты. Осы уақыт ішінде айтарлықтай жетістіктерге жетіп үлгерген. Айта кеткен жөн, Юлия соңғы рет Ресейдің Ялта қаласында жалауын желбіреткен жаһандық жарыста қола медаль еншілеген болатын. Принимала участие. Чемпионатта 5 мемлекеттің 200-ден аса спортшысы бақ сынасты. Олардың қатарында бұрындары жеңімпаз атанған мықты палеатлоншылар бар. Мен солтүстік Қазақстан намысын тек өзім жалғыз қорғадым. Жеңіске деген жігердің арқасында қола алқа тағындым. Жетістігіме өте қуаныштымын. Жерлесіміз дүбірлі додада президенті көп сайыс ережесіндегі 5 жаттығуды да үздік орындапты. Әсіресе 100 және 2000 метрге жүгіру, сондай-ақ снарядты лақтыру кезінде жақсы нәтиже көрсеткен. Алайда мылтық атумен 100 метрге жүзуде қарсыластарына сәл есе жіберіп алған. Осылайша солтүстік қазақстандық палеатлоншы жалпы есепте 3973 ұпай жинап, жеңіс тұғырының 3-ші сатысына көтерілген. Этот сезон для меня вообще очень хороший получился. Жарыстағы жаттығулар аса қиындықты анытқан жоқ. Әсіресе өзіме қолайлы жүгіру мен снаряд лақтыру кезінде бірінші атандым. Тек жүзуде артта қалдым. Енді осал тұстарымды арттырып жаттығамын. Әлем чемпионатында президенті көп сайыстан Қазақстан ұлттық құрамасы командалық есепте екінші орын иеленді. Енді құрама мүшелері алдағы жарыстарға дайындалуда. Байболат Құлтанов, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.
Жерлес палуандар жарады. Степногор қаласында грек-рим күресінен қазсердің еңбек сіңірген жаттықтырушысы Беспай Қайыповтың құрметіне өткізілген ел чемпионатынан спортшыларымыз жүлделі оралды. Байрақты бәсекеде еркін және грек-рим күресінің бозгілем шеберлері 6 алтын, 3 күміс, 2 қола еншіледі. Толығырақ тілшіміз Байболат Құлтановтың бейне материалында. Жансая Сайдуллаеваның еркін күреспен айналысқанына 5 жыл болған. Осы уақыт аралығында бойжеткен 2 рет Қазақстан чемпионатына қатысып, қола жүлдегер атаныпты. Ал Степногор қаласында өткен ел біріншілігінде жерлесіміз күміс толжалады. Бұл 13 жастағы палуан үшін үлкен жетістік. Үш сұхбатқа өткіздім. Степногор қаласында финалда қиынырақ болдым. Ол кезде екінші кезеңде түршеге жеңіліп қалдым. Техника жетпей қалды маған. Грек-рим күресіне қазсср-дің еңбек сіңірген жаттықтырушысы Беспай Қайыповтың құрметіне өткізілген байрақты додада 6-1 еркін күрес шебері өңіріміздің намысын қорғаған. Әр салмақ бойынша белдескен спортшыларымыз 3 алтын, 1 күміс, 1 қола медаль еншілеген. Чемпионат Казахстана по младшим юнош. Ел чемпионатына 1999-2000 жылғы балалардың арасынан мықтыларын іріктеп 12 палуанды апардық. Олардың барлығы жақсы өнер көрсетіп, алқаларға ие болды. Шәкірттеріміздің осындай додаларда жеңіске жеткендігі бізді қуантады. Келесі жарыстарда да олар сенімді ақтай деген үміттемін. Айтулы додада грек-рим күресінің палуандары да алқасыз қалмады. 3 алтын, 2 күміс, 1 қоланы қанағат тұтқан солтүстік қазақстандықтар ел чемпионатында жемісті өнер көрсетті. Әсіресе 46 келі салмақты күш сынасқан Аслан Ерденов қарсыластарының барлығын оңай ұтып, жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілді. Ол күреске үлкен ағалардың айтуымен келіпті. Мен ағам не грек-рим күресімен айналысып, мен шақырды. Сосын мен ол сияқты грек-рим күресімен айналыстым. Алдағы уақытта жерлестеріміз жаттығуларын күшейтіп, келесі сайыстарға аттанбақ. Байболат Қолтанов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтары келсін, амандықпен жүздескенше. Сәрсенбі қазанның 7-сіне арналған ауырайы мәліметі. Түнде күн ашық, ауа температурасы плюс 6, плюс 8 градус болады. Күндіз күн ашық, ауа температурасы плюс 9, плюс 12 градус болады. Оңтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 4-5 метр болады.